Сәбит Дөнентаев, «Жаңа жыл құтты болсын». Жаңа жыл құтты болсын, Алашым! Мал мен басың өссін, өнсін, тарасын. Жаңа талап, жаңа дәулет, жаңа бақ беріп, жұрттың толықтырсын шарасын. Тоқшылықпен, тұнықтықпен, саулықпен шаттандырсын үлкен бала-шағасын. Өрттен, жұттан аман сақтап шаруасын, төрт түлікпен бықырлатсын даласын. Жанын, малын аямайтын ұлты үшін етіп берсін мұнда туған баласын. Ақ көңілдік, ақ бейілдік несіп қып, жұрттың жойсын жүректегі қарасын. Тілек те бір, ниет те бір, іс те бір тістейтіндер жаңа жылдың қалашын. Біреу аяқ, біреу ауыз, біреу қол болып, әркім қызметіне тарасын. Каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпайық, ағайын! Қазақша контентті бірге дамытайық.